Армысыздар, құрметті көрермен, алдымен аңдатпа. Өңірлерге 152 вагон қан жеткізіледі. Облыс әкімдері құмшекерді жедел қабылдау мен таратуды қамтамасыз етуі тиіс. Күршімде кәріз суы өзенге құйылып жатыр. Лас суды тазартатын жүйе 30 жыл бұрын істен шыққан. Шіліктідегі алтын адам табылған қорғандарды тонап жүргендерді жергілікті тұрғындар қолға түсірді. Алтын іздеп көне сақ дәуіріндегі бейіттерді бүлдіріп жүргендер жайлы мен Ержан Жақып баяндаймын. Ұлттар арнасының тікелей эфирінде ақпарат студияда Саламат Омаш, сурдо аудармада Самал Нұрым. Мемлекет басшысы Самұрық-қазына акционерлік қоғамының басқарма төрағасын қабылдады. Алмас Адам Сәтқалиев президентке Самұрық-қазына қорының биылғы 4 айда атқарған жұмыстарының қорытындысы жөнінде есеп берді. Онда маңызды инвестициялық жобалардың іске асырылуы мен ірі инфрақұрылымдық нысандарға жүргізілген жөндеу жұмыстары барысын баяндады. Кездесу соңында Қасым-Жомарт Тоқаев Самұрық-қазына компаниясының қызметіне қатысты бірқатар тапсырма берді. Сондай-ақ Қасым-Жомарт Тоқаев мемлекет және қоғам қайраткері Бердібек Сапарбаевты қабылдады. Ол өзі қызмет атқарған Жамбыл облысында орындалып жатқан президент тапсырмаларының нәтижесін баяндады. Атап айтқанда, азаматтардың тұрмыс сапасын арттыруға, қоғамның ынтымағы мен бірлігін нығайтуға бағытталған асар, туған жерге тағзым, жомарт тілек және бейбітшілік пен келісім атты жобалар жайлы айтты. Кездесу барысында жастар арасындағы жұмыссыздықты шешу мәселесі де талқыланды. Қазақстан мен Ресейдің сауда айналымы соңғы 4 айда 7,2 миллиард долларға жетті. Бұл туралы премьер-министр Әлихан Смайылов пен Ресей үкіметінің төрағасы Михаил Мишустиннің кездесуінде айтылды. Екі ел арасындағы экономикалық қатынастың 2021-2025 жылдарға арналған кешенді бағдарламасын уақытылы іске асыру маңызды. Әлихан Смайылов сондай-ақ өнеркәсіптік кооперацияның дамуына тоқталды. Атап айтқанда, Қазақстанда өнеркәсіп саласында 13 маңызды бірлескен жоба іске асырылды. Машина жасау, металлургия, химия өнеркәсібін қоса алғанда, бірқатар негізгі салаларда шамамен 4 миллиард долларға жуық 22 ірі жоба іске асырылып жатыр. Президент реформалары елдің басқару моделін түбегейлі өзгертеді. Бүгін Маңғыстау халқымен кездескен мәжіліс төрағасы осылай деді. Ерлан Қошанов еліміздегі елеулі оқиға қарсаңында халықпен жүздесіп, алдағы референдумның маңыздылығына тоқталды. Қазақстандықтардың алдында үлкен жауапкершілік тұр. Ол референдум. Ауқымды шараның маңызын түсініп, таңдау жасап, дауыс беру әр азаматтың міндеті. Ендігі кезекте елдің тұтастығы керек. Ең алдымен осы алдымызға қойған үлкен мақсаттарға жетуіміз үшін ауызбіршілік қажет. Енді кезекте сол президентіміздің жанына топтасып, ел өміріне оң өзгерісі әкелетін осы реформаны жүзеге асыруға біз тиіспіз. Осы орайда мен маңғыстаулық азаматтардың да осы мемлекет басшысының жанынан табылып тірек болатынына мен өзім сенімдімін. Заңдағы өзгеріске сәйкес партиялар тіркеу талаптары жеңілдейді. Есесіне жаңа саяси бірлестіктер көбейеді. Енді өз күшіне сенген адамның мажоритарлық сайлау жүйесі арқылы депутат болуына мүмкіндігі бар. Конституциялық соттың құрылуы әділдік іздеген азаматтар үшін жаңа мүмкіндіктерге жол ашады. Ал жердің және табиғи ресурстардың иесі халық деген норманың саяси және моральдық салмағы өте зор. Өйткені байтақ жеріміздің бір ғана иесі ол халық екені белгілі, деді палата спикері. Тоқаев мырза Қазақстан Республикасының конституциясын қолын қойып тұрып ант етті. Мен Қазақстан Республикасының конституциясын бұлжытпай оңдыруға салтанатты түрде халық алдында ант етемін деп. Сондықтан да дүниежүзі алдында, халықтың алдында өз ант берген конституцияны ол бұлжытпай орындап келеді. Халықпен кездесуде ауыз сумен қамтамасыз ету, жұмыссыздық, жемшөп тапшылығы сияқты бірқатар әлеуметтік мәселе сөз болды. Өңірдегі ахуал биліктің назарында. Былтыр 2021-2025 жылдарға арналған кешенді жоспар қабылданған. Оны толық іске асыру мәжіліс депутаттары мен Аманат партиясының бақылауында. Маңғыстау жұртшылығы ыстық ықыласпен қабылдап жатыр деп айта аламыз. Өңірлерді, осы ауылдарды, аудандарды аралап жүрміз. Жақсы қабылдап, енді маңызды сұрақтар қойып жатыр. Осындай тарихи шешуші сәтте бірлігімізді танытып, сол мемлекет басшысының қасы топтасып, елімізді ары қарай дамытуға өз үлесімізді қосамыз деген сенімдемін. Бұдан әрі палата спикері Аманат партиясының облыстық филиалының жұмысымен танысып, аналар кеңесінің мүшелерімен кездесті. Университеттегі студенттермен жүздесіп, референдумның маңызы жайлы әңгіме өрбітті. Қошқар ата қалдық қоймасындағы өңір экологиясын жақсарту бағытында атқарылып жатқан жұмыстармен танысты. Сапар соңында Total компаниясындағы мұнай кен орындардағы жұмыскерлермен сөйлесіп, референдумның мән-маңызын талқылады. Маңғыстау жұртшылығы президенттің саяси реформаларын қолдайтындарын білдіріп, референдумға қатысатындықтарын жеткізді.
Раушан Сайлауқызы, Аршын Ахмет, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Аманат партиясының атқарушы хатшысы Асхат Оралов Павлодар облысында түрлі сала өкілдерімен кездесіп, конституциялық реформаның негізгі бағыттары туралы айтты. Ата заңға енгізілетін түзетулер азаматтардың сұранысына, демократиялық, әлеуметтік әділ қоғам құру талабына толығымен жауап береді. Сондықтан 5-ші маусымда ұжым болып дауыс беруге ынталымыз, дейді Ақсу ферроқорытпа зауытының жұмысшылары. Ал баянауылдық белсенді жастармен кездесу ашық аспан аясында өтті. Тәуелсіз Қазақстанда туған жастар үшін бұл жолғы референдумның жөні бөлек. Сіздер жаңа Қазақстанды құрасыздар, референдумға қатысу соның алғашқы қадамы, деді Асхат Оралов. Себебі конституцияға енгізілетін өзгерістер әрбір отандасымыздың өміріне әсер етеді. Жастар алдағы референдумға үмітпен қарайтынын білдірді. Ата заңымыздың өзгергені жас ұрпаққа, жас келешек буынға бір өзінің пайдасын тигізеді. Себебі президент айтқандай, жаңа Қазақстанды біз бірге құру керекпіз. Осы жолда тайынбай еңбек ету керекпіз. Жалпы халықтық референдум халыққа тең мүмкіндіктер береді. Ата заңға енгізілетін түзетулер мен толықтырулар демократиялық мемлекет қалыптастырудағы маңызды қадам, дейді тұрғындар. Саяси науқанға қатысты көптің пікірі де әр алуан, дегенмен басым бөлігі референдумды қолдайтынын білдіріп жатыр. 24 жылы бұйырса аудан әкімдерін пилоттық түрде халық өзі сайлайтын болса, осының барлығы жақсы нәтиже беретін болса, ары қарай облыстық әкімді де жаңағы халық өзіне сайлауға мүмкіндік береді. Бұл деген халықтың тікелей билікке өзінің араласуы деген мен дұрыс қабылдаймын. Сондықтан осы мәселелердің өзгертілуі біздің көңілімізге жақсы жағып жатыр. Ана тілімізді енді қолдап отыр ғой, енді ойлаймын мен енді. Сол шешілетін мәселе шығар деп болашақта енді. Біздің енді мақсатымыз сол, тіліміз енді бірінші орында тұрса екен дейміз. Сол енді халық жағдайын ойласа. Халықтың ойы мен санасы ол демократияға нық қадам ретінде қабылдауға болады. Бұл енді біздің елімізде болып жатқан, менің көріп жатқан бірінші референдум. Сол себепті референдумға жалпы көзқарасым жақсы. Бірақ енді ішіндегі пункттер бойынша әркімнің менің жеке ойымда да бірнеше қырдан шығып жатыр. Пікірлер әр қалай. Президенттік партияда болмау деген ол өте дұрыс шешім. Себебі енді ол бір партия басым болып кетеді президенттік. Президент болсын, әкім болсын, барлығы да. Ал енді бұл осы міндетті де әділ болудың алғашқы жолы ол. Президент болмау керек деген. Ол енді көрдік қой енді. Президент болғаннан кейін бәріміз де әрине икемделеміз оған. Сөзін сөйлейміз деген сияқты. Ал бұл өте ол жақсы бап, ең бір жақсы баптардың бірі. Президент оларға бейтарап болу керек. Жергілікті әкімдерден бастап облыстық әкім, аудандық әкімдер үшін бүкіл жағы сайлаудан өтетіндігі, мен президент, мен болдым, мен айттым, бітті деген емес, жаңағы полномочиясының бәрін жаңағы парламентке өткізіп жатқаны. Бұл халықтың, парламенттің халықтың адамдары ғой, біз сайлаған. Соларға өткізіп жатқан тұстар ұнайды. Менің өзімнің тәжірибемде, өз ойымдағы тұжырымым, оның жемісін осы өзгерісін жемісін әйесі 4-5 жылда көре бастаймыз ау үшін. Енді әскери зейнеткерлер жеткілікті шегіне қарамастан зейнетақы жинақтарының 50% ала алады. Мәселен, сарбаздың жинағында 3 миллион теңге болса, мемлекет берген бағыт бойынша 1,5 миллион теңгесін пайдалануға құқы бар. Бұл туралы Қорғаныс министрлігі зейнетақымен қамсыздандыру орталығының басшысы Қайыржан Бимолдин айтты. Оның сөзінше 2030 жылға дейін тұжырымдамада зейнетақы жүйесін жетілдіру көзделген. Әрі сарбаздарға қатысты әлеуметтік кодекс әзірленіп жатыр. Тағы бір өзгеріс, енді әскери қызметкерлердің зейнет жасы ұзартылады. Барлық әскери қызметшілер мемлекеттік бюджет арқылы зейнетақы тағайындау жүйесіне көшті. Әскери қызметшілердің мәртебесі жөніндегі заңға өзгеріс енгізілді. 5 жылға дейін ұзарту нормасы енгізілген. Соған сәйкесінше зейнетақы жасы әскери қызметшінің 5 жылға дейін созуға болады. Әскери бөлімге қарулы шабуыл кезінде террористерге тойтарыс беріп қаза болған Досбол Сапаровтың әкесіне автокөлік кілті табысталды. Көлікті ұлттық ұлан сарбаздары Ресейде өткен дзюдодан халықаралық турнир кезінде ұтып алған. Ұлттық ұлан ұжымы бағалы сыйлықты әскери борышын өтеу кезінде қаза болған сарбаздың туыстарына тарту етуді ұйғарыпты. Біз ешқашан да Досболды әке шешесіне қайтып бере алмаймыз, бірақ бұның барлығы да ойлаймын, ертеңгі күні өскелең ұрпаққа өсіп келе жатқан біздің батырларымыздың даңқты дәстүрін жеткізу, осы ұрпақтар сабақтастығы шәлде болса да көңілге демеу дейміз ғой. Ол сондай бір шара болды.
Eski сала кетейік, 2016 жылы Ақтөбедегі 66-55 әскери бөліміне ланкестер шабуыл жасап, қару-жарақ пен оқ-дәрілерді басып алуға ұмтылған болатын. Алайда жанқиярлық пен қарсылық көрсеткен әскерилер қауіптің бетін қайтарды. Дүрбелең кезінде екі әскери қызметкер мен бір сарбаз оққа ұшып қаза болды. Олар президент жарлығымен айбын орденімен марапатталған болатын. Атқарушылық іс жүргізу саласын жетілдіру керек, себебі заңдағы құқықтардың кесірінен әлеуметтік әділетсіздік көбейіп кетті. Еліміздегі парламентаризм институты жеке сот орындаушылардың үстінен түскен арыз шағымдарға бір жыл бойы талдау жүргізіп, осындай қорытынды жасаған. Түйткілді мәселені шешу үшін жаңа заң жобасында әзірледі. Алматы тұрғыны Сапарәлі Абдуллаев көлігін сата алмайды. Себебі жеке сот орындаушысы 9 жыл бұрын тыйым салып тастаған. Бұл шешімді шығарған адам кейін өзі істі болып түрмеге жабылыпты. Ал Сапарәлі банк алдында болған қарыздан толық құтылса да, сот орындаушының әрекетінен өз мүлкіне әлі күнге дейін иелік ете алмай жүр. Прокуратураға жаздым арызды. Прокуратураның әлсіздігі ме, шамасы келмей ме, білмеймін. Олар да айтады, сіз дейді, ана судебный сот барыңыз, солардың бастықтарын шығарып береді дейді. Олардың бастықтарына барсақ, айтады, біз сотқа барыңыз дейді. Елорда тұрғыны Ара Ержан да заң нормалары әділетсіз деп есептейді. Әкесі 12 жыл бұрын бизнес жүргізуге 42 миллион теңге несие алып, кейін төлей алмай қалған. Сол үшін былтыр сот орындаушылары олардың үйін алдымен небәрі 60 миллион теңгеге бағалап, бір күнде 32 миллион теңгеге сатып жіберген. Сот орындаушының барлық әрекеттері заңды болғанымен де, отбасымызда енді қазір үй де жоқ. Оның үстіне бастапқы төленген банкке төлеген ақшалардың барлығы жоқ. Оның үстіне 33 миллион теңге қарыздар болып отыр. Менің ойымша, оның әрекеттері дұрыс болғанына қарамастан, заңның нормаларының өзі әділетсіз деп ойлаймын. Атқарушылық іс жүргізу сот процесінің соңғы кезеңі. Дәл осы кезде бұзылған құқықтар қалпына келтіріліп, заңды мүдделер қорғалуы тиіс. Алайда іс жүзінде олай емес. Тек соңғы 3 жылда жоғары сотқа сот орындаушыларға қатысты 10 мыңнан астам шағым түскен. Заңдардың талабы жеке сот орындаушыларының ықтиярына соларға қолайлық жасанып қояды. Түсіндіңіз бе? Яғни бүгін таңда олардың шешімдері заңды деп айтуымызға болады. А бірақ қарапайым халықтың бұқараның мүддесінен қарайтын болсаң, ол әрине әділетсіз. Парламентаризм институты әзірлеген заң жобасы ең алдымен қарапайым адамның мүддесі мен құқығын қорғауға бағытталған. Осы саланы жетілдіру қажеттігін сенаторлар да айтып отыр. Бұл жерде ең алдыменен бұл атқарушылық қызметтің тәртібі көбіне орындалмай жатады. Оның нақтылығы, ашықтығы. Екіншіден бұл жерде коррупцияға, бір сыбайластыққа жол бермеу мәселелері. Үшіншіден есеп шоттарды бұғаттауға байланысты мәселелер. Мәжілістің бірінші оқылымында мақұлданған құжат сот төрелігіне жүгінген азаматтардың құқықтарының бұзылуына алып келетін көптеген проблеманы шешуге ықпал етеді дейді мамандар. Заңға ұсынылған әр өзгеріс қызу талқылануда. Себебі атқарушылық іс жүргізу азаматтардың құқығымен тікелей байланысты болғандықтан заңнаманың ең сезімтал саласы. Берік Көшербай, Жаслан Жақсай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Шығыстағы Күршім ауданында кәріз суы өзенге құйылып жатыр. Тұрғындардың айтуынша, лас суды тазартатын жүйе 30 жыл бұрын істен шыққан. Кәріз суы ауыл шетіндегі қазан шұңқырға жиналып, одан қалғаны сол маңдағы үйлердің бау-бақшасына жайылады. Аудан әкімдігінде бұл мәселені шешуге қазір дәрмен де, пәрмен де болмай тұр. Олжас Керейхан тұрғындармен тілдесті. Лас судың бәрі мінжелді. Міне, көл болып тұр. Көл болып жатыр. Қабдылғазы Төлеуханов соңғы 10 жылда лас сумен алысып келеді. Тіпті жауын көп жылы кәріз суы сайсалаға жайылады. Осы маңдағы отбасылар дабыл қаққан соң ауылға қарай ағатын жағына топырақ үйген. Бірақ қыста аяз қатты болса ол бөгетте сеп болмайды. Қыс бетінде міне бір жерде міне осы төмпештің ар жағында, дамбының ар жағында су ағып шығатын тұрба бар. Көршімнің мұқым лас су осыған келеді. Суға қатып қалады да бері ағады. Көктем бол сасы дерігенен кейін. Әке еріп, мына діңгек мөлтек ауданына қарай ағады. Жолда 5-ші мектепті басып, бұл арық сонымен ағады. Зиянын аудандағы коммуналдық мекеме басшысы да жақсы біледі. Бірақ қолдан келер қайыр жоқ деп жыл сайын айыппұл төлеумен ғана жүр. Тұрғындардың тарапынан экологияға деген шағымданған. Соның салдарынан біз штраф алып отырмыз. Былтыр 10 миллиондай штраф төлелді, салынды бізге. Басында біздің қолымызда мына енді бұндай қаражат та жоқ, бұндай салғанға қазіргі.
Аудан орталыгындагы 28 көп кабаттуу үй менен 8 мекемеден чыккан калдык суу тоганга жыйналады. Одан соң тазарткыч курулгуда сүзүлүү керек. Алайда суу тазартуу нысаны 1990 жылдарынан бери иштемейди. Бүгүндө калкыйып канкасы гана тур. Жаңасын салуу үчүн буган дейин талай жоба жасалган менен аяксыз калды. Жобалык сметага сайкес бул жобанын жалпы куну 1 миллиард теңгеден асат. Ал жаңағы осы жобаны қайтан түзетуге 8 миллион теңге ақша жоспарланып отыр. 3 жыл бұрынғы жоба, бұл жоба қайтан қымбаттауы мүмкін, өйткені ол кездегі бағалар басқа болды ғой. Коммуналдық мекеменің мәселесін облыс әкімінен бастап осы салаға жауаптылардың бәрі біледі. Тек мәселені шешуге келгенде құлықсыз дейді тұрғындар. Ал экологтарды өзеннің жағдайы алаңдатып отыр. Қазір балық түгілі бақа да жоқ, су әбден ластанған. Бізде 18 ат бойынша біз жүргіземіз. Өзіміздің лабораториялық сынамаларымызды. Оның ішінде барлық көрсеткіштер бойынша оның жаңа ластанған суының ішінде көрсеткіші өте биік. Ана өзінің шектеулі раволы концентрациясы асып кеткен. Кәріз суын тазартатын нысан салынғанша аз дегенде 2 жыл керек, бірақ қажетті қаражат бөліне ме жоқ па, тұрғындар мен экологтар соған алаңдаулы. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Нұржан Қалекенов, Ұлттық арна. Кәріз суы шығыста ғана емес, батыс өңірде де басты мәселенің бірі. Ақтөбе облысы Қарауылкелді елді мекенінің тұрғындары экологиялық ахуалдың ушыққанына алаңдаулы. Аудан орталығындағы лас су төгетін орын сот шешімімен 3 жыл бұрын жабылуы тиіс еді. Алайда кәріз суы ауыл жанындағы өзенді ластап бітті, дейді тұрғындар. Бұған жауаптылар не дейді? Мәселенің мән-жайын Жақсыбек Кемал біліп келді. Бұл бір қарағанда ауыл іргесіндегі әдемі су қоймаға ұқсауы мүмкін. Алайда бұл кәріз суын төгетін орын десем сенесіз бе? Ең сорақысы лас судың арнасынан асып, іргеде жатқан Сағыз өзенін бүлдіретін кездері де аз емес көрінеді. Бұл жерге ауылдан шыққан лас су 20 жылдан бері төгіледі. Белсенділер бұған дейінде оның зиянын айтып, тиісті орындарға шағымданған. Нәтижесінде осыдан 3 жыл бұрын облыстық экология департаментінің шағымынан кейін бұл орын сот шешімімен жабылды. Алайда іс жүзінде әлі жұмыс істеп жатыр. Мынау деген мынау дұрыс емес, мынау деген халыққа күллі зиян деген экология. Өзі онсыз да экология аймағына жататын жеріміз ғой, Қарауылкелді деген. Мал түседі, кейде келіп бұл жерге осы жерге мал батады. Біз осы жергілікті жерін осы малмен күнелтіп отыр ғой жұрт. Арнайы көліктердің кәріз суын төгіп жатқанын біз де көрдік. Алайда тілшілер келгенін бір-біріне ескертіп қойса керек, басқалары біз кеткенше жоламады. Оларды тоқтатуға ішкі істер органдары да қауқарсыз. Себебі құқық қорғаушылар талап бойынша арнайы арыз түскенде ғана әрекет етеді. Лас су төгетіндер айыппұл төлегеннен кейін ісін қайта жалғастыра береді. Жеке тұрғындар, мекемелер, аурухана барлығы осы жерге лас су төгеді, кәріз сулары. Ең басты проблема бір жылдары осы арнасынан асып мүк жерінен төмендегі Сағыз өзеніне құйылу фактілері де орын алды. Осы мәселе шешілмей жатыр. Бұл мәселенің өте күрделі екенін аудан басшылығы да мойындап отыр. Айтуларынша 45 шақырым жерде арнайы лас су төгетін орын бар. Дегенмен көлік иелері ол жаққа бару үшін 25 мың теңгеге дейін сұрайтын көрінеді. Оны қарапайым тұрғындардың қалтасы көтермейді. Бұл жерге тек мына ауданның халқына ыңғайлы болғасын ғана амал жоқтықтан жасап жатырмыз. Бұл арнайы қаржы бөлінгенде де бүгін ертең шешілмейді. Өйткені оған жаңа айтып отырмыз, жобалық сметалық құжаттар осы жылдың аяғына дейін шықса біз тездет дегенде енді халықтың сұранысы ғой, талабы. Жобам бойынша ол енді алдағы ол 4-5 жылда шешімін табатын шығар деп ойлаймын. Түйгеніміз ауыл тұрғындары лас судан әзір құтылмайды. Әкімдік өкілдері бұл жерге мал кірмеуі үшін сыммен қоршап, арнасын тағы да бекітеміз деп қана жұбатып отыр. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едіге, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе облысынан. Жақын күндері өңірлерге 152 вагон қант жеткізіледі. Тауар тиелген вагондардың жылдам өтуін Қазақстан темір жол компаниясы ерекше бақылауға алды. Бұл туралы Ауыл шаруашылық министрлігі хабарлады. Сонымен қатар отандық зауыттарды шикізатпен қамту үшін 116 вагон құрғақ қант жіберілді. Жергілікті кәсіпорындарға қажет шикізат үшінші елдерден арнайы бағамен алынды. Елдегі қант мәселесін үкімет бақылауда ұстап отыр. Облыс әкімдіктеріне жеткізілетін қантты жедел қабылдау мен таратуды қамтамасыз ету ұсынылды. Отандық зауыттарда қант өндірісі тоқтамайды, оны өңірлерге үздіксіз жеткізу жүзеге асырылады, өнім қоры үнемі толықтырылып отырады. Ал Оралда дүкендердегі арзан қантты жұрт әп-сәтте алып кетіп жатыр. Басқа жерде баға 800 теңгеге дейін өсіп кеткен. Шаһардағы сауда желілерінің бірінде 2 ай бұрын Ресейден алынған қант 442 теңгеге бір қолға 2 келіден ғана сатылған. Тапшылық тудырмас үшін тауар бір сауда орнында күніне 100-200 келіден ғана сөреге қойылады.
Өздеріңіз көріп отырсыздар, жаңа бір телешкі шықты, 2-3 минуттың ішінде алып кетіп атыр. Жасап отырған 2-3 адам. Үлгерімі бойынша шығарып атырмыз қантты. Таласып алып кетеді. Облыс Көксу зауытынан келетін отандық өнімнің 6 вагонына тапсырыс берген. Алда келе бастады, бірақ бағасы бұрынғыдан қымбат болмақ. Отандық зауыттардың құны қазіргі қанттың 450 теңгені құрайды. Сондықтан да жаңа дефицит бар деп айту ол дұрыс емес, алайда жаңа оның бағасы өзгеріп жатыр. 450 теңгеден болса ол 517 шамасында жаңа 15% құрайды, одан аспау керек. Түркістан қаласының әкімдігі атана қамқорлығынсыз қалған жастарға берілуі тиіс баспананы үлестірмей келген. Заң бұзушылық қалалық прокуратураның кезекті тексеруі кезінде анықталды. Пәтерлер бір ай бұрын берілуі тиіс болған, алайда бұл шаруаны жауапты мамандар себепсіз тежеген. Кінәлі тұлғаларға әкімшілік айыппұл салынып, сөгіс жарияланды, тәртіптік жауапкершілікке тартылған. Ал жетім балаларға берілген 40 пәтер жиһазбен жабдықталып, тұрмысқа керекті заттармен толықтырылды. 2017 жылы белгілі бір себептермен үйді бола алмадық. Қазір үйге қолымыз жетті. Тұрғын үйлерді барабар әдістемесімен бөлу барысында тұрғын үй қатынастар туралы заңының талаптары өрескел бұзылғандығы анықталып, анықтау нәтижесімен прокурорлық қадағалау актісін енгізіліп, қазіргі таңда өз пәтерлері табысталып, олардың конституциялық құқықтары қалпына келтірілді. Өскеменде 5 қабатты тұрғын үйде газ жарылып, 1989 жылы туған ер адам ауыр халде ауруханаға жеткізілді. Оқыс оқиға 1-ші қабаттағы пәтерде құрылыс жұмыстарын жүргізу кезінде болған. Дүмпудің қатты болғаны соншалық 1-ші қабаттан 5-ші қабатқа дейін шынылар сынып, пәтерлердің бөлмеаралық қабырғалары үгітіліп, есіктері бүлінген. Төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері жарылыс болған үйдің тұрғындарын қауіпсіз жерге көшірді. Қазір оқиға орны тексеріліп жатыр. Украина таяу арада АҚШ-тан ұзақ қашықтыққа арналған артиллериялық қару алуы мүмкін. Мұны Washington Post газеті хабарлады. Бір қатар бақылаушылардың пікірінше, мұндай гаубиттылар Донбасста Ресей армиясын үлкен шығынға ұшыратып, украиналық әскердің басым түсуіне жәрдемдесуі ықтимал. Мәскеу болса, Құрама Штаттардың Киевке мұндай зымырандық жүйе беру жоспарын арандатушылық әрекет деп айыптады. Қазір Украина күштері Американың снаряда 25 шақырымға жететін M777 гаубицаларын қолданып жатыр. Ал енді жеткізілуі мүмкін артиллериялық қондырғы 300 шақырым жердегі нысанды жоялады. Кейбір болжамдарға қарағанда, Украина бұл қарумен Ресейдің өз ішіндегі нысандарға соққы беретін болса, НАТО мен Ресей арасында әскери жанжал басталып кетуі мүмкін. Непал әскері ұшақ құлаған жерге жетті. Апат орнынан 20 адамның денесі табылған. Әуе кемесінің бортында барлығы 22 жолаушы болған. Олардың екеуі Германиядан, төртеуі Үндістаннан, қалғаны непалдықтар. Рейтер агенттігінің хабарлауынша жоғалған 2 адамның тірі табылуы екіталай. Лайнер туристік Покхара қаласынан көкке көтерілгеннен кейін 15 минуттан соң радарлардан жоғалып кеткен. Оның құлауына қолайсыз ауа райы себеп болуы мүмкін. Маймыл шешегі әлемнің 23 еліне тарап үлгерді. Індетті 257 адам жұқтырған. Мұны дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мәлімдеді. Әдетте Африкада кездесетін маймыл шешегі биыл батыс Еуропа мен басқа құрлықтарға жеткен. Ол осы күнге дейін Еуропаның бірқатар елдерімен Америка Құрама Штаттарында анықталды. Ал Ресейде әзірге бұл инфекция тіркелген жоқ. Маймыл шешегі ауру адамнан, кеміргіштерден, приматтардан немесе вируспен ластанған материалдан беріледі. Дененің ыстығы көтеріліп, бұлшық еттің сыздауы, лимфа түйіндерінің ісінуі індеттің негізгі белгілері. Ел жаңалықтары. Шығыстағы алтын адам табылған шілікті маңындағы қорғандарды тонайтындар көбейіп кеткен. Сақ дәуіріндегі көне бейіттерді аяусыз бүлдіретіндерге полиция да тосқауыл емес. Өйткені осыған дейін жергілікті тұрғындар құқық қорғаушыларға бірнеше рет жүгінген. Қаскөйлер қазып кеткен қорымдардағы жағдайды тілшіміз Ержан Жақып көріп қайтты. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, мына бір қорымды жақында ғана алтын іздеушілер қопарып кеткен. Табыттың ағаштарын сыртқа лақтырып тастаған. Тіпті айналада адам сүйегінің бөлшектерінде көруге болады. Бұл Ақжар ауылының іргесіндегі сақ қорғандары. Мерей Боқаев жақында олардың қопарылып жатқанын көріп, дабыл қаққан. Алтын үшін тарихи құндылықтарды талқандаудан аянбайтындарға тосқауыл керек дейді. Өте өкінішті. Енді мен ойымша сол мемлекеттің қамқорлығына осы жерлер алынып қорымдар. Содан кейін археологтар қазба жұмыстарын жүргізген дұрыс болады. Мысалы, жергілікті халықтың мынандай қазу мүмкін емес енді. Байлық іздеп сол алтын іздегендер ғой.
Алтын іздеушілер ашып тастаған қорғандардың дені біздің заманымызға дейінгі 5-7 ғасырларға жатады. Қазылғандарынан қандай құнды заттардың қолды болып жатқандығы белгісіз. Анықтап қараса, адам сүйектеріне дейін шашылып қалған. Біздің сүрлім тобының өзі 3-1 жаңадан қазылған көне бейітті тапты. Ал қаншасы осындай күйде белгісіз. Енді мынандай үлкендері осындай патша адамдарға салған дейді. Олардың ішінде жаңа алтындар да көп кездеседі. Осы қазған адамдарды да мүмкін сол қызықтыратын шығар. Біздің заманымыздан бұрынғы 5-6 ғасырға жататын алтындарды енді қалай өткізіп жүр, оны енді бізге беймәлім. Құқық қорғаушылардан қайран болмаған соң жергілікті тұрғындар аңдып жүріп, алтын іздегендерді жақында өздері қолға түсірген. Олардың Өскеменнен келгендігі анықталды. Көліктерінен металл іздейтін құрылғы, жер қазатын құралдар, оған қоса алтын табылған. Әзірге оның қайдан алынғандығы белгісіз. Саперский лопата. Аллахты жетті. Тәртіп сақшылары соңғы фактіге қатысты тиісті тіркеусіз кәсіпкерлік немесе өзге де қызметпен айналысу бабы бойынша хаттама толтырған. Алайда жергілікті тұрғындар ұсталғандардың жазаланатындығына күмәнмен қарап отыр. Өйткені осыған дейін ұқсас оқиғалар жылы жабылған күйінде қалыпты. Салдарынан тарихқа қиянат жасайтындарға тоқтау болмай тұр. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Шығыс Қазақстан. Ақтөбе облысында шағын ғана ауыл тұтас аймақтағы ат спортының дамуына серпін беріп отыр. Байғанин ауданындағы Қосаралы елді мекенінің көкпар командасы бар. Ұлттық спортты жаңғыртып жүрген жастар аударыспақ пен теңгелуден ел чемпионатында топ жарып жүр. 50-дей ғана түтіні бар Қосаралдың бесіктен белі енді ғана шыққан баласынан бастап итпен атқа құмар. Ауылдың төрт түлігі тең өрген. Жігіттері соңғы жылдары ат спортын дамытуға ден қойды. Аз уақыт ішінде көкпар командасы құрылды. Қазірдің өзінде олар елішілік жарыстарға қатысып жүлде де алды. Аудан спорт бөлімімен өзіміздің жеке жаңағы демеушілікпен осы аудан чемпионатын өткізіп бастадық 2017-ден бастап. Бұл кезде ойындар енді мына қазіргі көріп тұрғандарыңыздай мынандай жоғары қанды қымбат асылықтар болған жоқ ол кезде. Ол кезде ауылымыздың өзінің қарапайым аттарымен, қарапайым мынандай амуниция болған жоқ, форма болған жоқ, экипировка полный болған жоқ ол кезде. Солай жай-жай бастадық. Ауылдың жүректі де білекті жігіттерінің басын қосып жүрген Медет Бағдаулет. Ол осы ауылда жеке қожалық ашып, кәсібін дөңгелетіп отыр. Көкпарға түсетін бағасы 3-4 миллион тұратын аттарды әкелуге де үлесін қосып келеді. Қазір облыс құрамасында тек осы ауданның өзінен 6 көкпаршы бар. Қазақшылдығы мықты, әйтеуір өзінің ұлтын сүйген азаматтардың спорты. Бұл анау мынау адамдардың енді шындығын айттырады. Бұның қаражаты да оңай шаруа емес. Басқа аудандарда дамытып отқан азаматтар бар. Жақсы, ол кісілермен тығыз қарым-қатынастамыз. Ауыл жігіттері тек көкпар емес, аударыспақ пен теңгелу спорттарында дамытып жетістіктерге жетіп жүр. Рамазан Ғали бірнеше мәрте облыстық жарыста топ жарған. Бағы мен бабы келісіп, жақында ғана ел чемпионатында ұтып келді. Басқа да шаруалардан қолымызды тигізіп қатты мән береміз, былай айтқанда көптеген шаруалардың бәрін тастап осындай сборға жинақталып бас қосып бірлесіп дайындалып сөйтіп атпен дайындаламыз. Ұнаған аттарымызды таңдап кейде асаудан жуастырамыз. Ауыл жастары бос уақыт табыла қалса көкпар алаңында бас қосады. Бегізат өнерді дәріптеген белсенді жастар қазір кезекті сайысқа дайындықты бастап кетті. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едіге, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе облысынан. Шымкентте болған дүлей дауыл кезінде шатырмен бірге жерге құлаған көк туымызды басын қатерге тігіп, қирандылар арасынан алып шыққан қос азаматтың әрекеті көпке үлгі. Бойтұмарға баланған байрағымызды аяқ асты таптатпай сақтап қалған ерлердің ерлігі жайлы Ғани Қалмахановтың материалы. Стадионның жел көтерген шатыры ұшып келіп жерге жалп ете қалғанда, трибунадағылардың бәрі де бір сәтке абдырап қалғанда, бірақ астына адамдар қалып қоюы мүмкін деген оймен бірнеше жігіт солай қарай тұра ұмтылған. Арасында Әбілхайыр Дәулет те бар. Бәрі жабылып шатырдың астын шолып шықты. Ешкім жоқ екен. Бірақ жерде жатқан көк туды көрген Әбілхайыр бойдағы үрейін жеңіп үйіндінің астына кіріп кетті. Бір жігіт барды, бірінші тартты, аламады бірақ. Екінші мен бардым, туды алып тартып темірдің астын тарттық. Тартсам тартылмайды, трос байланған екен. Тағы бір Нүркен деген жігіт келді. Әбілхайырға ілескен Нүркен де іркіліп қалмады. Жабылып жүріп, тұғырға темірмен байланған туды шешіп алды. Барлық адамдар атсалысты, шатырды көтеріп тұрды. Шатыр қатты салмағы ауыр болды оның. Сөйтіп 3-4 жігіт болып шатырды туды алып шықтық. Байрақ үшін басын бәйгеге тіккен Әбілхайыр 31 жаста, Шымкент қаласындағы нөмірі 127 орта мектепте мұғалім. Өрендерге алғашқы әскери дайындық негіздерін үйретіп, отаншылдық пен патриоттыққа баулып жүрген ұстаз.
Ал Нүркен Намазов болса, Шымкент қаласындағы нөмірі 2-ші өрт сөндіру бөлімінде жұмыс істейді. Тілсіз жаумен күресіп, апат болған жерден табылатын құтқарушы. Әлемге бізді танытатын, абыройымызды көтеретін ең маңызды дүние бұл ту тек биікте болу керек. Еліміздің ту жері тапталмасын, биікте өрлесін деген мақсатта, сол мақсатта енді ту деген өте қасиетті, қастерлейтін өте үлкен ұғым ғой. Сол себепті сол мақсатта алдық, туды алып шықтық. Енді оның барлығы біз үшін енді батырлық деп санамаймыз. Қарапайым қос азаматтың батыл әрекеті көптің жүрегіне жылылық сыйлап, жігерін жаныды. Өйткені ту халқымыздың мұқалмас рухы, қаһармандығы мен асқақ армандарының белгісі. Оны еңкейтпей тек ұстау әр қазақтың парызы. Шымкент қаласынан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Қазақстандық оқушылар Францияның Нормандия аймағында өткен дүниежүзілік гимназиададан 86 медаль жеңіп алды. Әлемдік додада тұңғыш рет қатысқан спортшыларымыз 63 елдің ішінде 3-ші орын иеленді. Олар 18 спорт түрінен бақ сынап, қарсыластарынан басым түсті. Бокспен айналысқаныма 9 жыл. Осы жарысқа біз 2 жылдай дайындалдық. Қазақстан Республикасының құрама командасымен көптеген сборлар өттік. Аллаға шүкір, осы жарыста 3 жекпе-жек өткіздім ақтық сында. Франция боксшымен шықтым. Оны 3 раунд жүріп, 3 раундта жеңдім ғой. Енді Испанияда өтетін Мадридте әлем чемпионатында айналамыз. Сол жарыста чемпион болу үшін бар күшімізді саламыз. Марапаттау шарасына арнайы келген премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов пен білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов жеңіске жеткен спортшыларды құттықтап, жеңімпаздар арасындағы 50 түлекке дене шынықтыру және спорт мамандықтары бойынша жоғары оқу орнына мемлекеттік білім беру грантын табыстады. Ол үлкен еңбектің арқасы, ең алдымен осы біздің жас өспірімдердің еңбегі, ата-аналардың еңбектері, сөз жоқ бұл осы бапкерлердің үлкен еңбектері. Сондықтан сол осы осындай үлкен жеңіске атсалысқан бүкіл азаматтардың бәріне ең алдымен алғыс білдіреміз. Ақмола өңіріндегі қуғын сүргін қасіреті бүгін осындай тақырыппен ұлттық кітапханада ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Іс-шара барысында қуғын сүргінге ұшыраған имамдардың өмірі мен еңбектері көпшілік қауымға таныстырылды. Одан бөлек саяси репрессияға ұшырап, тағдыр тәлкегімен тамыра жараған боздақтардың ұрпақтары қауышты. Жиналғандар ақтаңдақтарға құран бағыштап, қуғын сүргін жылдары туралы тың деректерді бөлісті. Шараға сенат депутаттары, ғалымдар мен зерттеушілер қуғын сүргін құрбандарының ұрпақтары қатысты. Өкінішке орай көптеген архив деректері жойылған кезінде сосын мына Өзбекстанда, Ресей Федерациясында біздің Қазақстан тарихына қатысты деректердің көбісі әлі ашылған жоқ. Соларды алу, ашу, зерттеу мәселелерінің барлығына күн тәртібінде тұр. Құрметті көрермен, бүгінге осы, алда ауа райы мәліметі. Келесі кездескенше сау, саламат болыңыздар. Арма ардақты ағайын студияда кенжіні арай 31 мамыр сейсенбіге арналған ауа райы болжамын назарларыңызға ұсынамын. Солтүстіктің басым бөлігінде синоптиктердің болжамы бойынша жауын жауады. Петропавлда күндіз 17, түнде 9 градус жылы. Көкшетауда ғана жауын шашынсыз көшпелі бұлт шығады. Күндіз +21, түнде +12. Қостанайда сынап бағанасы күндіз 19, түнде 9 градус жылыны көрсетеді. Павлодарда ауа температурасы күндіз 0-23, түнде 13 градус жоғары. Орталыққа ойсақ, Қарағандыда жаңбыр жаууы мүмкін. Күндіз 27 градус ыстық, түнде 12 градус жылы. Жезқазғанда күн ала бұлтты, күндіз +32, түнде +16. Елдің шығысында күн күркіреп жаңбыр жауады. Семей мен Өскеменде күндіз ауа температурасы 0-27, түнде 13 градус жоғары. Батыста Оралда көшпелі бұлт шығады. Күндіз термометр бағаны +23, түнде +8 градусты көрсетеді. Атырауда күн ашық, күндіз 33 градус ыстық, түнде 15 градус жылы. Ақтөбеде күн ала бұлтты, ауа температурасы күндіз 0-22, түнде 7 градус жоғары. Ақтауда күн ашық, күндіз +31, түнде +20. Күнгейде күн құбылмалы. Мәселен, Талдықорғанда синоптиктердің болжамы бойынша күн күркіреп жаңбыр жауады. Күндіз 22, түнде 12 градус жылы. Қызылордада күн ашық, күндіз +35, түнде +19. Түркістанда көшпелі бұлт шығады. Күндіз 29 градус ыстық, түнде 13 градус жылы. Таразда жаңбыр жауы ықтимал. Термометр бағаны күндіз 25 градус ыстықты, түнде 11 градус жылыны көрсетеді. Мегаполистерге келетін болсақ, Шымкентте жауын-шашынсыз көшпелі бұлт шығады. Күндіз 26 градус ыстық, түнде
12 градус жылы. Алматыда жаңбыр жауы ықтимал, күндіз плюс 20, түнде плюс 12. Нұрсултанда да жаңбыр жауы мүмкін, ауа температурасы күндіз 0-19, түнде 12 градус жоғары. Назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.